Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Жариясы мен Әлия Зинабдин. Жастардың еңбекқорлық қағидатын ұстануы маңызды. Мемлекет басшысы жаңа адамдар қозғалысының белсенді өкілдерімен кездесуде осылай деді. Президент жастар қозғалысын құру туралы бастаманы құптап, оларға әрдайым қолдау көрсететінін айтты. Ал әділетті Қазақстанды құруда жастардың рөлі орасан. Қасым Жомарт Тоқаев жас буынды толерантты, дамыған қоғамды бірге құруға шақырды. Бұл үлкен жауапкершілікті талап етеді. Президент осы жолда жаңа адамдар ұйымына табыс тіледі. Bizim de ilgili Akın Mağcan Jumabayev kezinde aytkan jastarga senem dip. Şimdi ben de, men özüm de jastarga senem, barşanızda koldayım. Arasında bizim elimizge sender siyaqtı, kökregi oyal, bilimdi, közü aşık, oyu ışkor osunday jastar gerek. Elimizden bolaşağı jastardın kolunda. Сайлау барысын 641 халықаралық байқаушы қадағалайды. Бүгін халықаралық деңгейдегі ұйымдар мен шетел байқаушыларын аккредиттеу аяқталды. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының кезекті отырысында белгілі болды. Тіркелгендердің ішінде 10 халықаралық ұйымнан 532, ал 35 шет мемлекеттен 109 бақылаушы қатысады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіровтің айтуынша, бұл сайлаудың ашық әрі әділ өтуіне ықпал етеді. Бұл біздің халықаралық міндеттемелерге бейімділігіміздің сондай-ақ халықаралық ұйымдармен, шет мемлекеттермен сайлау саласындағы тығыз ынтымақтастықты жалғастыруымыздың дәлелі. Қазақстандықтардың 77% кезектен тыс президент сайлауына қатысып, азаматтық құқығын пайдаланбақ. Әлеуметтік сауалнама нәтижесіне сүйенсек, респонденттердің көпшілігі сайлауға міндетті түрде баратынын айтқан. Сұралғандардың 10% бұл күнді басқа шаруаға арнамақ, қалғаны белгілі бір шешімге келмеген. Сауалнамаға 18 жастан асқан 8000 адам қатысты. Ел азаматтарының 70% Қазақстан дұрыс бағытта дамып келеді деген пікірде. Әлеуметтік сауалнама қорытындысы осындай. Бұл туралы жаһандық трансформация кезеңінде Қазақстанның дамуына арналған сарапшылар форумында мемлекеттік кеңесші Ерлан Карин айтты. Жиынға Қытай, Корея, АҚШ, Әзербайжан елдерінің сарапшылары қатысып, ойларын ортаға салды. Бүгін Астанада Қазақстанның халықаралық қатынастар жөніндегі кеңесінің ұйымдастыруымен жаһандық трансформация жағдайындағы Қазақстан халықаралық сарапшылардың кездесуі өтті. Кездесуге қатысқан халықаралық сарапшылар Қазақстандағы саяси реформалар барысын жоғары бағалады. Сонымен қатар шетелдік сарапшылар біздің елді демократиялық өзгерістер бойынша өңірлік көшбасшы мемлекет санайды. Жаңа бастамалар президент өкілеттігін биліктің басқа институттарына бөліп беруді, сайлау жүйесін жетілдірумен құқық қорғау институттарын күшейтуді көздейді. Осы реформалар бойынша референдум өтті. Өзгерістерді қазақстандықтардың 77% қолдады. Шетелдік сарапшылар Қазақстандағы саяси жаңғыруды жіті бақылап отыр. Олар еліміздегі саяси реформаларды сәтті жүзеге асса, оны өзге мемлекеттерге де қолдануға болады деп есептейді. Орталық Азия аумағында президент басты және қалыптастырушы рөл атқарады. Ал Қазақстанда парламенттің рөлін күшейтуге көңіл бөлініп жатыр. Бұл елдегі демократияландыруға, азаматтық қоғамның күшеюіне оң ықпал етеді. Саяси салада да әртүрлі дауыстардың көбеюіне жол ашады. Қазақстан халқы өзінің пікірін белсенді білдіруге асық, мемлекеттік басқаруға араласуға да ынталы. Сайлаудан кейін елде осындай өзгерістер орын аларына сенімдімін. Халықтың мемлекеттік деңгейде белсенді болуы басқару үрдісі үшін керемет бастама. Қазір жаңа Қазақстанның ірге тасы қаланды. Құрылысты жалғастыру үшін халықтың қолдауы қажет. Жасалып жатқан жаңашылдықтар туралы азаматтар өз пікірін алдағы сайлауда жасайды. Қалай десек те, еліміз экономиканы нығайтып, Орталық Азиядағы транзиттік хаб ретіндегі рөлін сақтауы қажет. Геосаясаттағы жағдай мен санкциялық текетірес салдарынан дәстүрлі тасымал жолдары үзіліп жатыр. Десе де, Қазақстан сенімді әріптестігін жалғастырады. Мұны президент те бірнеше рет айтты. Сарапшылардың пайымынша, бізге теңіз тасымалының мүмкіндігіне басымдық беру керек.
Kazakstan выстроил. Kazakstan көршілермен прагматикалық тең құқылы және өзара тиімді қарым-қатынас орната білді. Бұл дәстүрлі әдістерді әртараптандыруға мүмкіндік береді. Kazakstan дұрыс бағытта дамып келеді. Әлеуметтік сауалнамаға қатысқан азаматтардың 70%-дан астамы осындай пікірде. Бұл президент ұстанған бағыт халықтың қалауына сай екенінің айқын дәлелі. Мерей Мұратханқызы, Айгүл Амантаева, хабар 24. Түркия кешегі терактіге байланысты АҚШ елшілігінің көңіл айтуын қабылдамайды. Елдің ішкі істер министрі Сулейман Сойлу осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, АҚШ Сирияның Кобани аймағында орналасқан лаңкестік ұйымға қолдау жасап отыр. Әзірше ешбір топ жауапкершілікті өз мойнына алмаған. Тілшімізді тыңдайық. Эстиклял даңғылындағы жарылыстан 6 кісі опат болып, 80-нен астам адам зардап шекті. Ауыр жаралғандар дәрігерлердің жіті бақылауында. Түрік билігі оқиғаны теракт деп атады. Жергілікті арналардың хабарлауынша ұсталған күдіктінің аты жөні Ахлам Албаскир. Ол осы терактіні жасау үшін Сириядан Түркияға 4 ай бұрын келген екен. Полиция тергеу барысында тағы 46 күдіктіні құрықтады. İstiklal Caddesi bizim nazlı kızımızdır. Operasyonlar jalgasuda lankestler kolga tüstü. Eğer ustalmağanda bugün Grekiyaga kaçıdı josparlapta. Bul oqiga bizden karımta jawap bolada. Oqıs oqiga bolgan jerge kala turgundarı men konaqtarı gül şoktarın koyup, jarılısta kaza tapkandardı eske aldı. Rasimge kelgen ichki ister ministri Ak Üydün jagdayga baylanıstı aytkan köngül aytuun kabıldamaytın jetkizdi. Sebebi? Amerikan Büyükelçiliğinin taziye... AQŞ elçiliğinin köngül aytuun kabıldamaymız. Olar Kobani lankestik aymağına koldau körsetip otur. Türkiye'nin tırınştığın bızuğa bağıttalgan uyumga karaja joldağan memleketpen odaktastığımızda kayta karastıruu kajet. Şabul kezinde 3 otbasının 2 müşesinden turatın 6 Türk azamatı kaza taptı. Jawapkerşilikte eşbir top öz moynuna algan jok. 20 dakika olmuştu ben buradan ayrılalım. Dükende turgan oğlum koŋurau şalıp kelüümdü ötündü. Ol jarılıs bolganın aytı. Zare kutum kalmadı. Jarılıstan kaşkan adamlar sırtta tavar jıynap jürgen oğlumdı soğup ketken. Terактиде kaza tapkandar arasında kazakstandıklar jok. Oqıs oqiğadan keyin bas konsulduqta jedel jeli jumıs istep, jergilikti bilikmen tığız baylanısta boldı. İstanbul'dağı bas konsul Alim Bayildin aytuunşa azamattar adamdar köp şoğurlanatın jerlerge barmağan jön. Кеше оқиға болғаннан кейін біз Стамбулдың губернаторлығы мен Түрктің билік органдарымен үнемі байланыста болдық. Сонымен қатар дипломаттарымыз тиісті ауруханаларды түнде аралап шықты. Қазіргі таңда жарылыстан зардап шеккендердің арасында Қазақстан азаматтарының жоқ екендігін айта аламыз. Сонымен бірге жалпы азаматтарымыздан шетелде жүргенде барынша сақ болуды сұраймыз. Күрдістан жұмысшы партиясы Түрк мемлекетіне қарсы 1984 жылдан бер көтеріліс жасап келеді. Салдарынан 40 мыңнан астам адам ажал құшты. Оның басым көпшілігі күрдтердің террорлық ұйымының содырлары. Топты Түркия, Еуропалық одақ және АҚШ террорлық ұйым тізіміне енгізген. Ресми Анкара Сириядағы ЕПГ-ні Күрдістан жұмысшы партиясы сепаратистік ұйымның қанаты екенін айтады. Меруерт Қанағат, Түркиядан. Қытайда коронавирус қайта өршіді. Күн сайын елде 15 мыңдай науқас анықталады. 900 мыңдай адам карантинде отыр. Бейжин COVID жұқтырған адам саны бойынша Қытайда 3-ші орында тұр. Вирус күніге күшейіп барады. Бұрын қала тұрғындарынан 3 күнде бір рет тест тапсыру талап етілетін. Қазір кейбір қоғамдық орындар мерзімі 24 сағаттан аспаған тест қорытындысын сұрайды. Дегенмен Денсаулық сақтау министрлігі 0 COVID саясатын сәл де болса жұмсартты. Яғни науқаспен жақын араласқан адамдар ғана карантинге алынады. Бұрын таяп кеткеннің бәрін оқшаулайтын. Бүкіл ғимаратты, тіпті елді мекенді жауып тастайтын. Ахуалды бағала біз біртіндеп оқшаулану мерзімін қысқарттық. Енді мейманханада 5, ал үйде 3 күн оқшаулану керек. Бұрын карантин мерзімі 14 тәулік, сосын 14 плюс 7 тәулік болатын. Кейін 7 плюс 3, ал қазір 5 плюс 3 тәулік болды. Бұл бізге шығындарымыздың 30%-ын үнемдеуге мүмкіндік берді. Біз науқастармен қатынасқан адамдардың байланыстарын тексермейтін болдық. Өйткен олардың арасында COVID жұқтырғандар саны шамамен 100 мыңға 3 адам ғана.
İş жүзінде бұл санитарлық талапты жеңілдетіп емес, ғылыми тұрғыдан ойластырылған шара. Шетелден келгендер үшін мейманханадағы карантин мерзімі 7 күннен 5 күнге дейін қысқарды. Осыдан кейін 3 тәулік үйде оқшаулануға тиіс. Ал ұшып шығу үшін мерзімі 2 күннен аспайтын тек 1 ПТР тест тапсыруға жет. Үкімет халықты, әсіресе егде жастағыларды вакциналау қажеттігін ескертеді. 目前啊，我们国家的医疗床位经过这些年的 Қазіргі кезде медициналық мекемелерде әр 1000 адамға 6-7 төсек орын бар. Ал жансақтау бөлімдерінде әр 100 000 адамға төсек орны 4-теуден аз. Дамыған елдердегі көрсеткіштерден едәуір төмен. Сондықтан ковидке қарсы күресте әлеуетімізді арттыру қажет. Қолға алынған шаралар ковидтің әлеуметтік экономикалық жағдайға әсерін азайтуды көздейді. Сарапшылардың айтуынша, Қытайға көбірек инвестор тарту үшін де осындай амал керек. Мұның сыртында қарапайым тұрғындардың да жүріс-тұрысына көп шектеу болмайды. Жұлдыз Атагелдиева, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Ғаламдық жылыну адамзат үшін басты қауіпке айналды. Климат өзгерген сайын тіршілік үшін қатер күшейді. Бір заманда гүлденген аймақ Ирактың көп бөлігі шөлге айналуы мүмкін. Жерорта теңізінің суы да жылып барады, енді оның пайдасынан зардап аса қалды. Табиғаттың адамзатқа әсері мен оған қарсы күрес туралы Шартара байдарында Ернат Мелсұл айтып берсін. Иракта соңғы 30 жылда жауын-шашын көлемі 30% азайды. Бұл туралы еуропалық ғалымдар айтты. Ал араб елінің президенті Абдул Латиф Рашид өткен аптада Мысырда өткен ғаламдық конференцияда Ирак аумағының 40% көп замай шөлге айналады деп мәлімдеді. Мұның себебі көп. Мәселен, Түркиядан бастау алатын Ефрат пен Тигр өзендерінің суы азайған. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Ирак ғаламдық жылынудың зардабын ең қатты тартатын әлемдегі 5 елдің қатарында. Су тапшылығы әлеуметтік мәселелер тудырып отыр. Тіпті көршілес аймақтардың тұрғындары бір жұтым су үшін бір-бірімен қырқысып әлек. Сондықтан барлық жағынан қауіп-қатер зор. Жерорта теңізінде суы жылынып барады. Мамандар Тунистің 2,5 миллион шаршы шақырым аумағы климат өзгерісінен зардап шегеді деп қауіптенеді. Соңғы бір ғасырға жуық уақыт ішінде мұхиттан ескенлеп 54% жылыған. Теңіздің жылылығы әдеттегіден 11 градусқа көтерілген. Осының кесірінен тіпті Франция мен Испанияда теңіз жұлдыздары балық пен ұлу көп өле бастаған. Климат өзгерісі жерорта теңізіне тән емес тіршілік иелерін көптеп келтіріп жатыр. Олар мұнда Атлант және Үнді мұхиттарынан Қызыл теңізден келуде. Олардың көбі жыртқыш. Жерорта теңіздің байырғы жануарлары мен жәндіктерін жұтып жойып жатыр. Осы теріс үрдіс экологиялық тепе-теңдікті бұзуда. Қытайдың ғылым академиясы Гималайдың фаунасын зерттеуге белсене кірісті. Мұнда 20 мыңнан астам өсімдік бар. Олардың көбін әлемнің кез келген жеріне егіп көбейтуге болады. Десе де бұлардың өзі құрып кетуге жақын. Өйткені ғалымдар аймақта лай көшкіні мен жер сілкінісінің көбейгенін айтады. Бұл жер әлемінің шатыры іспетті. Теңіз деңгейінен 600 метр биіктікте орналасқан мұнда ауа райының барлық түрі тропикалық жылылықтан аязға дейін кездеседі. Сондықтан бұл жерде өсімдіктің барлық түрі бар. Алайда олардың өзін сақтап қалуға күш салуымыз керек. Үндістанда толық күн энергиясын тұтынатын ауыл пайда болды. Елді мекенде 6500 тұрғын бар. Үкімет 1300 күн панелін орнату үшін бюджеттен 10 миллион доллар бөлген. Үндістан әлемде ауаға зиянды қалдық бөлетін үшінші үлкен елге жатады. Біз сақылдаған сарайызды күтіп отырсақ, еуропалықтар қыс жылы болады деп қамығады. Биыл кәрі құрлық бұрынғыдан да жылыйды. Коперникус климаты қызметі осындай болжам айтты. Ғалымдардың пайымдауынша, Франция мен Германияда жауын-шашын әдеттегіден аз түседі. Ал Ұлыбритания, орталық және оңтүстік Еуропада қыс тіптен жылы болуы мүмкін. Енді газға деген сұраныс төмендейді. Өйткені Украинадағы шиеленіске байланысты қазір кәрі құрлықта энергетикалық дағдарыс өршіп тұр. Сол себепті өңірге газ тапшылығы қауіп төнген. Ал көгілдір отын өндірісі электр энергиясының бағасына тәуелді. Еуропаның көп елінде қазір электр энергиясы айтарлықтай қымбаттаған. Елдің басым бөлігінде күн жылымық болып тұрғанымен осы аптаның соңында солтүстік, солтүстік-батыс, шығыс және орталық аймақтарда 20 градусқа дейін аяз болады.
оңтүстік, оңтүстік шығыста 2-10 ал таулы аймақтарда температура 10-15 градусқа дейін төмендейді. Синоптиктер жауын шашын әлі де бірнеше күнге созылатын айтады. Алдағы күндерде солтүстік, орталық және оңтүстік облыстарда қар алас жаңбыр мол түседі. Сондай-ақ елдің басым бөлігінде бұрқасын соғып тұман түседі. Көк тайғақ болады. Ертең Қарағанды, Жамбыл облыстарында желдің екпіні секундына 30 метрден асуы мүмкін. Түркістан облысында экологияға қатысты қылмыс азаймай тұр. Заңсыз бала аулайтындар, себепсіз ағаш кесетіндер көп. Табиғатты қорғау полициясы осы үшін арнайы рейдтер ұйымдастырады. Сол арқылы біраз қылмыс әшкерелейді. Табиғатты қорғау тобының полицейлері экологиялық қылмыспен күресті күшейту мақсатында арнайы рейд ұйымдастырды. Мобильдік топ қазіргі заманғы техникалық құралдар мен квадроциклдерді, қайықтар мен автокөліктерді пайдалана отырып, өңірдегі қорғалатын барлық табиғи аймақтарды шолып шықты. Нәтижесінде өзенге заңсыз ауғырып, балық аулап жүрген күдіктілерді ұстады. Мынау сіздердің аулаған сеткілеріңіз Қытай сеткісі. Қытай сеткісімен балық аулауға қазіргі таңда тыйым салынған. Түркістан облысының полицейлері жыл басынан бері табиғат қорғаушыларымен бірге 33 экологиялық қылмысты анықтады. Оның ішінде 15-і сотқа жолданды. Бұдан бөлек балық аулау кезінде тыйым салынған құралдарды пайдаланған 26 азаматтың ісі де сотқа жіберілді. Браконьерлерден 3 тоннаға жуық заңсыз ауланған балық, 36 жүзу құралы, 4 қайық қозғалтқышы мен 44 түрлі балық аулау құралдары тәркіленді. Заңсыз балық аулау бойынша 18 қылмыс тіркеліп, балық аулау ережесін бұзған 457 азаматқа анықталған. Оның ішінде 431 құқық бұзушыға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушы туралы кодексінің 383 бабымен хаттама толтырылып, 7 миллионнан астам айыппұл салынып өндірілді. Рейдтік шара барысында заңсыз аң аулаумен айналысқан тұрғындардан тіркелмеген 21 аңшы қаруы тәркіленді. Аң аулау ережелерін бұзған 100-ден астам азамат анықталып, оның 48-ine айыппұл салынды. Сондай-ақ табиғатты қорғау полициясының қызметкерлері 3 заңсыз ағаш кесу дерегін анықтап сотқа жолдаған. Бұдан бөлек жер қойнауын заңсыз пайдаланудың 86 дерегі тіркелген. Табиғат жанашырлары экологиялық қылмысқа жаңаша көзқарас қажет екенін айтады. Біз мына табиғат қорғаушылардың табиғат заңбұзушылықтарын бұзатын адамдармен күрес тәсілдері ескірді. Оны біз жаңалауымыз қажет. Әсіресе бұл негізі құралдардан. Қазір білесіздер, тәртіп бұзатындардың көпшілігі заманауи құралдар, заманауи машина, қару деген сияқты нәрсені пайдаланады. Табиғат қорғаушылар бұрынғы ескі дүниемен қалып кеткен. Сондай-ақ мамандар экологиялық заң бұзушылықтардың алдын алу үшін ең алдымен халықтың табиғатқа деген көзқарасын өзгертіп, экологиялық сауаттылығын арттыру керектігін айтады. Сонда ғана қоршаған ортаға қатысты қылмыстарға тосқауыл қойылмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Қасым ауылында жаңа мектептің құрылысы басталды. Оқушылар әзірге ескі мектепте оқып жатыр. Осы ескі ғимараттың балалар өміріне қауіпті екенін бұған дейін айтқан едік. Әйтеуір сен қозғалды. Енді заманауи білім ошағы қашан ел игілігіне беріледі екен, оны тілшіміз Ардақ Асылханұлынан білейік. Қасым ауылындағы орта мектептің қабырғасы жыл өткен сайын сөгіліп барады. Қауіп төнген соң айналдыра темір құрсаумен тартып тастаған. Бірақ ата-аналар баласының өміріне алаңдаулы. Қазір мұнда 160 оқушы бар. 70-ке жуық мұғалім жандарын шүберекке түйіп еңбек етіп жүр. Бізге білінбейді. Бірақ басқа кісі бізге айтты, ол қауіпті, өте қауіпті жағдай тұрған. Басында бұл білмеген соң үрей болмаған. Естігеннен кейін кішкенінен ете бастадық, қорқа бастадық. Мектептің іргетасы 1989 жылы қаланған. Сол әу баста жері дұрыс таңдалмаған дейді ауыл жұрты. Білім ошағының асты бір кездері шұңқыр болыпты. Кейін оны топырақпен тегістеп үстіне мектеп салған. Мектептің жаңағы жерге төмен түсуіне байланысты ортасынан жарылып, кәдімгідей үлкен қауіпті жағдайда екендігі біліне бастады. Төмеген фундаменттардың құлап жатқандығы білінді. Қазір енді мына жерден бізге жаңа мектеп салынайын деп жатыр. Мына жерден уже қазылып құрылыс жұмыстары басталды. Біз өте қуаныштымыз. Балаларымыз үшін, барлық ауыл үшін қуанып жатырмыз сол мектепке. Мамандар өткен жылы ғана ғимараттың техникалық жағдайына сараптама жасап, апатты деген қорытынды шығарған. Құжатта кешікпей сүрілу қажеттігі де айтылады. Бірақ жаңа мектеп салынып біткенше балаларға осында оқи тұруға тура келеді. Мектеп ғимаратына 1 миллиард 537 миллион теңгеге құрылыс басталды. 200 орын мектебіміз келесі жылдың 42-ке дейін тапсырыс келісімшарт бойынша келісімі бар. 2022 жылға 300 миллиондай бөлініп отыр.
Құрылыс компаниясы ақшаның алғашқы бөлігін жыл соңына дейін игереміз деп отыр. Жаңа мектеп сауылға ауыл орталығынан 1 гектар жер бөлінген. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Зарина Зұлпар, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Осы Ұлытау облысының орталығы Жезқазғанда 2026 жылға дейін 5000-нан астам жеке тұрғын үй орталық газ желісіне қосылады. Өңірді газдандыру бағдарламасы арқылы былтыр Талап ауылына көгілдір отын жеткен еді. Енді Бөгенбай шағын ауданының тұрғындары да табиғи газдың игілігін көре бастады. Алтай қысқа 15-20 тонна көмір сатып алып, от жағып күл шығару Асқар Нәлібаев үшін артта қалды. Апта бұрын үйі орталық газ желісіне қосылған тұрғын бұл күнді ұзақ күттік дейді. Керегіңді қоя бересің ғой, алып қысқа апарып қоямыз, жылы үйіміз жақса, күттік осы газды. Келді міне, от жағудан құтылдық құда қаласа. Өңірді газдандыру бағдарламасының бірінші кезеңі бойынша Талап ауылы мен Бөгенбай, Қабанбай шағын аудандарындағы 1500 үйдің ауласына дейін газ құбыры тартылған. Ары қарай үйге кіргізіп алу меншік иесінің міндеті. Бұл жұмыстарға 2 мердігер компания тартылған. Ал газдандыру жұмыстарының екінші кезеңі жақында аяқталады. Жезқазған қаласының екінші кезеңі, яғни Бекболса және Қосангелді елді мекендерінде газ тарату құбырлары жұмыстары аяқталып қалды. Яғни қазіргі таңда 43.4 шақырым газ тарату жүйелері орнастырылған. Қазір көріп тұрғандарыңыздай 91-ші орамда орамішілік газ тарату құбырларын жүргізу жалғасы жатыр. Жоба бойынша газ тарату жерлерінің жалпы ұзындығы 46.2 шақырымды құрайды. Бұл шағын аудандардағы газ құбыры тексерістен өткен соң көктемде пайдалануға берілетін болады. Осылайша алдағы 5 жылда тек Жезқазған қаласы бойынша 5000-нан астам үйдің тұрғындары көгілдір отынның шарапатын көретін болады. Былтыр су келіп, осылай жақсы болып қалып еді, судың трубасын айыр бастап, суымыз тазарып, енді биыл мынау газ келіп, газды қазып, мына жігіттер салып, орнатып жатыр, труба салып. Енді келешекте 23-те газ қосылады деп отыр. Халық боп, көршілеріміз боп, осы газдың келгеніне қуанып жатырмыз. Өңірді газдандыру жұмыстары жақында мақұлданған Ұлытау облысын дамытудың кешен жоспарына да енгізілген. Оған сәйкес Сәтбаев, Қаражал қалалары және Жәйрем кенті мен Жаңарқа ауданы тұрғындары да кезең-кезеңімен 2026 жылға дейін газбен қамтылатын болады. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Хабар 24, Ұлытау облысынан. Қыста тымақ, жазда қалпақтың сәндісін кигіңіз келе ме? Қыс келіп қалды, ойланыңыз. Алматылық Всеволод Демидов киіз, тері болмаса матаның кез келген түрінен бас киімнің неше атасын тігеді. Шеберді елде жақсы танып алған, ал кәсіби сәнқойлар арнайы іздеп келіп тапсырыс береді. Әдемі береттер, картуздар мен қалпақтарды Всеволод Демидов 30 жылдан бері жасап келеді. Мүсінші әрі дизайнер кез келген материалды өнер туындысына айналдырып жібереді. Мата, аң терісі, қауырсын, ойыншықтар, темір бұйымдар секілді көптеген затты кәдеге жаратады. Шебердің қолынан шыққан соң ол заттар әрбір қалпақтың сәнін аша түседі. Есть у Гарика Сукачева такая песня «Я тебе». Мен саған ақ қалпақ сыйлайым деген ән бар. Ескен, бір күні сол ақ қалпақты жасайын шеріп шештім. Шеберханада досым берген сиырдың мүйізі жататын. Сол осы қалпақпен әдемі үйлесім тапты. Бұл бас киім сауықтыру қызметінде атқарады. Ол кәдімгідей биік. Оны киіп жүрсеңіз денеңізді тік ұстауды үйренесіз. Суретшінің тұтынушылары негізінен қыз келіншектер. Солардың бірі Лидия Вайн. Ол көп жылдан бері тапсырыс беріп тұрады. Осы күнге дейін тұтас коллекция жинапты. 50 қалпақтың әрқайсысы әртүрлі, бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Көздің жауын алатын бас киімдерге көрген адам қызыға қарайды. Үлкен сауда үйіне киіп бардым, көргендер тамсанып жымия қарады. Әдемі қалпақ айналаңдағы адамдарға жақсы көңіл күй сыйлайды. Бірде кешкі уақытта серуендеп жүрсем танымайтын ер адам ханшайым деп ілтипат көрсетті. Әлі есімнен кетпейді. Өзімде бір марқайып қалдым. Осы уақытқа дейін қанша бас киім жасалғаны белгісіз. Всеволод ешқашан санаған емеспін дейді. Ол өзінің туындыларын алматылық сәнқойлар жиналатын әртүрлі өнер көрмелеріне шығарып тұрады. Ол жерде қолмен ұстап, өлшеп көріп, ұнаса сатып алуға болады. Кейбірін тіпті сыйлап та жібереді. Гүлжан Күлеңізі, Ғафу Уәли, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан.
Алматыдағы ботаникалық бақ қысқы маусымға ауысты. Мұндағы аққулар, хайуанаттар бағындағы жылы павильонға көшті. Ал балықтар ботаникалық бақтағы жасанды ашық тоғандарда қыстайды. Тоқы тектес балық түріне жататын жапондық кои қатты аяздан қорықпайды дейді ихтиолог мамандар. Сәндік мақсатта өсірілетін бұл балықтарға аса қатты күтімде қажет емес. Балықтардың физиологиялық ерекшелігіне сәйкес кои да күн суып, мұз қатқанда ұйқыға кетеді. Тек қатты аязда мұзды тесіп, оттегі жіберіп тұрса жеткілікті. Айта кетейік, койдың негізінен ақ, сары, қызыл, қара түстері кең тараған. Бұл қыста арнайы қыстауға жіберген кезде оларға өз физиологиялық негіздемесі бар. Олар мынау жануарлар, хайуанаттар бар ғой, мысалы аюлар сияқты. Ұйқыға кетіп қалады ғой қыста. Сол кезде температурасы төмендейді, алмасу заттары бәрі төмендеп, анабиоз деген не бар, сондай термин. Ұйқыға жақын жағдай. Сол балықтардың да сол нелері азайып, алмасу затты ақырақын ұйқыға барады, содан кейін бір белгілі жерде ол қыстай жата береді. Азықты қажет керек жоқ. Осы уақытқа дейін келіп түскен жаңалықтар легі осылай болды. Лайым, жағымды жаңалықтарымыз көп болсын.